Ал Талдықорғанның жасыл желегі өртсіз ақ азайып барады. Гүлзарлар мен ағаштар аптап ыстыққа шыдамай шетінен қурап жатыр. Бұған тұрғындар алаңдаулы, әрі оған жергілікті шенеуніктерді кінәлауда. Айтуларынша, суғару жұмыстары дер кезінде жүргізілмеген. О какой экологии может идти речь, если они обыкновенного газона просто не могут полить? У нас наш город называется Талдықорған, а в этом городе умирают вот так вот деревья. Бұл қала тұрғындарының Қаратал өзенінің жағалауында орналасқан сүйікті саябағы. Сырттан келген меймандарда көбіне осы жерде демалады. Бірақ соңғы уақытта жасыл желекке оранған сол саябақтан да сән кетті дейді тұрғындар. Конечно, грустно, конечно, обидно за. Өте өкінішті, қаламыз үшін уайымдаймын. Бір кездері жасыл желекке оранған, таза болған қала бүгінде күтім жетіспегендіктен қурап жатыр. Қазіргі таңда суғару, күтіп баптаумен айналысатын компания жоқ. Бір кездері қолға алынып қарастырылған, тек әлі күнге дейін мүлде ешқандай шешім қабылданбады. Жасыл желектердің жаз бітпей жалаңаштанып сұрықсыз күйге түсуін тұрғындар уақытылы суғарылмағаннан көреді. Тал теректі күтіп баптауға қаражат бөлінгенімен, оны іске асырып жатқан жауапты маман байқалмайды деп қапалы. Бұл қала бойынша мен енді біздің чиновниктарға ұрға, мен немін да, ренжулімін да, қалай бұл негізі мынандай позор да, үлкен позор. Өйткені біздің Жетісу облысы Жетісу деп аталады. Бізде су басқа өңірден қарағанда бізде су көп. Бірақ өкінішке орай бізге әкімдер келетті. Қалай айтсам болады, біраз жыл, бір-екі жыл жұмыс істейді, кетіп қалады басқа өңіргеш. И бұл жаққа келетін әкімдердің бәрі Талдықорғаннан емес, көбісі. И бұл қаланы түсінбейді, негізі осындай кішкентай қаланы, гүл қылып қоюға болады ғой. Жалпы қалада 5 саябақ, 39 жасыл алаңқай бар. Шенеуніктердің айтуынша, күтіп баптау жұмыстарының ақсауына тендердің тоқтап қалуы себеп. Дегенмен қазір мәселе шешіліп, жұмыс қайта жанданған екен. Ағымдағы жылы Қаратал ықшамауданындағы сквер, саябақтар, гүлзарларды, ағаштарды күтіп баптау үшін конкурс жарияланған болатын. Бірінші конкурс ол камералық бақылаудың өтпеуіне байланысты тоқтатылған болатын. Осы кезекте қайтадан конкурс жарияланып, оны Зара Грант жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ұтып алып, бүгінгі күні жұмыстар жалғасуда. Бүгінгі таңда гүлзарларды суару, қайтадан қалпына келтіру жұмыстары жалғасуда. Бұл қала әкімдігінің тікелей қатаң бақылауында. Әкімдіктегілер қураған ағаштар орнына жаңа көшеттерді отырғызбақ. Тек ол үшін тағы ақша керек. Онда да жұмысты күзде бастау жоспарланған. Толған Айқажұмарова, Дидар Илеу, КТК.